Оспамакс 125 қалай дайындаймыз? Өзінің специальный мынандай дозировкасы бар. Мына жерде мынадай, міне, бөлініп тұрады ғой осындай жер. Осы жерге дейін су құямыз. Қайнаған суды, міне, мен бокалға құйып қойдым суығанша, комнатный температураға. Енді өзім құятын боламын. Былай жартысын құйып, араластырып аламын, а то қазір арасы болып кетеді. Осыны бір шайқаймын қазір, аузын жауып, қатты жақсылап, сосын қайтып жартысын құямын. Міне, жартысын құйғанымызды араластырамыз, кейін до конца құямыз аяққа дейін. Жаңағы әлі екіншісі бар еді ғой, енді құямыз екіншісін. Болды ғой деймін, кажется. Болды, міне, осыны жақсылап тағы араластырамын. Оспамокстың бағасы негізі 900 бірдеңе теңге, 1000 теңгеге жетер жетпес антибиотик қой бұл. Бізге 2 жасар қызыма 0,5 жазды, екі рет 5 күн.